Ал Алматыда биыл самокат мінгендер 30-ға жуық жол апатына себепші болған. Тұрғындар мұны арнайы веложолдардың аздығымен байланыстырып отыр. Айтуларынша, құжатты қажет етпейтін көлік иелері жаяу жүргіншілер жолағымен жүруді әдетке айналдырған. Ал заң деңгейінде самокаттың қозғалысы қалай бақыланады? Шаһарда мұндай көліктерге жағдай жасалған ба? Әріптесім Сымбат Ноғай анықтап көрді. Алматыда күніне 700 мыңдай көлік қозғалады. Ұзын сонар кептелістен шаршап күн райы жылына сала, темір тұлпардан жеңіл транспорт түрлеріне ауысатын алматылықтардың қатары көбейіп келеді. Әсіресе самокат мінген тұрғындарды қала көшелерінен жиі кездестіруге болады. Әу баста олар негізгі көлік жолдарымен веложолақта қозғалып жүрді. Дегенмен ешқандай лицензиясыз жүріп тұратын транспорт иелеріне биыл автомобиль жолымен жүруге тыйым салынды. На сегодняшний день есть самокаты, которые сбивают скорость до... Сағатына 80 шақырым жылдамдықпен жүретін самокаттар бар. Бірақ Қазақстан Республикасының қолданыстағы заңнамасына сәйкес, олар жол қозғалысына арналған техникалық құрал болып табылмайды. Яғни жол қозғалысы туралы заң бойынша самокат сияқты көлік құрал жоқ. Бүгінгі күні электросамокаттарға жолдар мен трассаларда жүруге үзілді-кесілді тыйым салынады. Қалалық мобильділік басқармасының мәліметінше қалада жалға берілетін самокаттардың саны бүгінде 2000-ға жетеді. Салдарынан жаяу жүргіншілер мен самокат иелері тротуарды өзара бөлісе алмай жүр. Тұрғындардың айтуынша электрлі самокат тізгіндегендер тым үлкен жылдамдықпен жүреді және жол ережелерін жиі сақтамайды. Вообще тротуармен жүруге тыйым салу керек, өйткені қарттар жүреді, ауру кісілер жүреді, сосын мынандай балалар жүреді. Сондықтан біз оған қарсымыз. Жаңағы оның өзінде мен қолым ұстап келатқанда қасыма соғып кете жаздады мысалы. Адамдарға да және осы самокатты айдайтындарға да кішкене сақ болу керек, абай болу керек, кішкене қарау керек жан жағыттарына. Өйткені мына велодорожкалармен де жүрген кезде адамдардың барлығы сол жолдармен жүреді, пешеходный зонамен жүрмейді. Бір аптаның ішінде де самокаттардың қатысуымен бірнеше жол көлік апаттары орнады. Енді мемлекеттен я болмайтын болса, адамдардың өздігінен самокаттар айдайтындарын правилан сақтайтын болса, жол ережесін сақтайтын болса, меніңше жақсы, чем көліктерден көр. Қалалық мобильділік басқармасы өкілдері алдағы 10 жылда баламалы транспорт үшін бар жағдай жасалады деп сендірді. Шаһарда жыл соңына дейін шамамен 10 шақырымдық жол инфрақұрылымы іске қосылмақ. Бүгінгі күні Алматы қаласында вело инфрақұрылым стратегиясын дамыту жұмыстар жүргізіліп, сол стратегия аяқталу жобасында, жобаның аяқталу соңында. Ол стратегияда Алматы қаласындағы 2030-ға дейінгі толығынан бір-бірімен қосылған инфрақұрылымды жолдар қарастырылған. Яғни 10 жыл шамасында біз жаңадан 140-қа жуық километр инфрақұрылымды іске қосуымыз керек. Еуропада баламалы көліктер үйреншікті транспорт түріне айналып үлгерген. Тіпті мемлекеттік және аймақтық дәрежедегі заңдарда қарастырылған. Мәселен, Францияда самокаттардың жүру жылдамдығы сағатына 25 шақырымға дейін шектелді. Ал Литвада темір тұлпардан бас тартып, экологиялық таза велосипед, скутер немесе самокатқа ауысқандарға арнайы субсидия бөлінеді екен. Сымбат Ноғай, Арсен Сандыбаев, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.